Амансыздар ма, қымбатты телекөрермендер? Дәл қазір өздеріңізбен бірге тікелей эфирде талқы денсаулық хабары. Біз бүгінгі хабарымызда ересектер мен балалар арасында кездесетін туберкулез ауруына арнаймыз. Бүгінгі студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Алматы облыстық туб диспансері өкпе туберкулезі бөлімінің меңгерушісі жоғары санатты фтизиатр дәрігер Тұрсынбеков Нұрбол Нұрғабылұлы. Және екінші дәрігеріміз Алматы облыстық туб диспансері балалар бөлімінің меңгерушісі жоғары санатты балалар фтизиатры Заханова Аида Жанатқызы. Қош келдіңіздер. Қымбатты телекөрермендер, мен ескерте кетейін, біз сіздермен тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Байланысқа қосылып, қандай да бір сұрақ қоямын десеңіздер, біздің байланыс телефонымыз 410936, Талдықорған қаласының коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Ал, құрметті қонақтар, сіздер өздеріңіз білесіздер, туберкулез деген кезде барлығымыз аттонымызды ала қашамыз. Ол бір адам ауырса, келесі адамға бір шығып кететін сияқты болып көрінеді. Жалпы туберкулез адамда қалай пайда болады? Және қалай беріледі? Туберкулез ауруы негізі инфекциялық ауруға жатады. Көбінесе жұғу арқылы болатын аурудың түрі, әсіресе ашықтыру туберкулез мен ауыратын науқастар арқылы, ауа арқылы жөтелу, түшкіру, жақын қарым қатынастағы бірге қызмет жұмыс істейтін адамдармен қарым қатынас, оның семья жанұялық қарым қатынас арқылы туберкулездің ашық түрімен ауыратын науқастар арқылы жұғып содан жұғады. Яғни ауа тамшылары арқылы. Ауа тамшылары арқылы. Негізі туберкулез деген диагноз ол инфекционалдық. Инфекциялық ауру деп саналады. Иә, жұқпалы ауру деп саналады. Жұқпалы ауру деп саналады. Балаларда қалай пайда болады? Жалпы балаларда жұқпалы жолдары осы. Дегенде ерекшелігі, егер балаларды уақытында, егер сол жанұяда науқастар шығатса, баланы уақытында ушықтандыру керек. Ең маңызды сол бізде балаларды. Балалар өйткені ауамен жұққан кезде балалар өте төзімді. Көбінесе бұл аурумен қандай адамдар ауырады, қандай жастағы адамдар бейім келеді? Мысалы, жағдай төмен, тұрмыстық жағдайына байланысты шы, дұрыс тамақтанбайтын адамдар бейім келе ме? Жоқ, кез келген салауатты өмір салтын қалыптастырып жүрген адамдарға да жұға береді ме? Негізі бұл аурудың түрі көбінесе тұрмысы жағдайы нашарлау, тамақ жетіспейтіндіктен, дұрыс тамақтанбай, әлсіздіктен организм әлсірегенен кейін болатын аурудың түрі болып тұрады. Дегенмен де жаңағы ауқатты, дұрыс тамақтанатын, жағдай жақсы адамдардан да жұқпалы ауру болғандықтан солардың араларынан шығуы мүмкін. Негізі бұл әлеуметтік социалдық аурудың түріне жатады. Тұрмыс жағдайына шығарылып, көбінесе организм әлсірегенен жұққанынан пайда болатын науқас. Қанша жастағы адамдар көбіне ауырады, бейім келеді? Бұл жас түрінде бөлігі болмайды. Бәрі жастағы адамдар бұл аурумен науқастану жас талғамайды. Балалар арасында жаңа туған балалар да кездеседі ме? Балалар арасында келсек, жаңа туған балалар егер бір себептермен қазір өкінішке орай вакцинадан бас тартатындар көп бізде. Уақытында балалар егер жаңа туған нәресте уақытында егілмесе, вакцина алмаса, ол балада туберкулез болуы мүмкін қауіпті. Ол балада кейін ауырбатса да, вакцина 100% баланы қорғамайды туберкулезден. Дегенмен де ол балада кейін туберкулез анықталбатса да, ол бала жеңіл түрмен ауырады. Яғни жұқпалы емес, жаңағы жұқпайтын түрмен, ашық емес түрмен ауыру мүмкін. Рас, сосын балалар жағына келсек, жас өспірімдер де бұл ауыру өте қарқынды дамиды. Өткен жас өспірімдерде гормоналдық өзгерістер болады, жыныс жағынан гормондар өзгеріс болады. Сондықтан өкінішке орай бізде жас өспірімдер осы көбірек ауырады балалар. 15-17 жас арасында балаларымыз. Жас талғамайды деп айтып отырған сол екен, ол туылған баладан бастап, сәбиден анау еңкейген қартқа дейінгі аралықта кездесе беретін ауру екен. Жалпы түрлеріне тоқталсаңыздар аға, түрлері қанша түрі болады, қандай түрлері болады туберкулез ауруының? Туберкулез ауруының түрлерін айту үшін ол бұған өте көп уақыт керек. Туберкулез ауруының түрлері көп. Негізі ең басында бұл туберкулез індеті негізі ғасырлар бойы келе жатқан аурудың түріне жатады. Алғашқы рет 1882 жылы немістің дәрігері микробиологы Кох деген осы туберкулезді таратын микобактериялық таяқшаны
анықтаған. Сол жылдан, сол уақыттан бастап, сол жаңағы туберкулез туралы, ем туралы, туберкулез ауру туралы жаңағы ғылыми бәрі өзгерістер, соған қарсы күрестер бағасырлай болып кеке жатыр. Қазір туберкулездің түрлеріне былай бөліп көрсек, адамның туберкулезі болады, құстың туберкулезі, малдың туберкулезі болуы мүмкін. Солай жалпы алғанда үш түрге бөлінеді. Сонымен адам туберкулезінің ішінде арға бөліне беретін, мысалға өкпе туберкулезі, өкпеден басқа өкпеден тыс туберкулезі. Өкпенің өзі туберкулезі қанша түрден тұрады? Өкпенің өзі туберкулезінің өзі ошақты туберкулез, соғырлы туберкулез, шырышты дәнекерлі қуысты туберкулез, қуысты туберкулез, сиротический туберкулез, сиротикалық, сонымен созылмалы туберкулездің болуы мүмкін. Көбіне қай түр кездеседі қазір басында? Көбінесе қазір біздің қазір таңда, біздің заманда көбінесе соғырлы туберкулез кездеседі. Ошақты туберкулез кездеседі, бірақ аздау, ең пайыз бойынша жоғары тұрған туберкулездің түрі соғырлы туберкулез. Ол соғырлы өкпенің өзінде шоғырланған? Инфильтративный туберкулез деген сөз. Негізінде. Бір сантиметрден үлкендеу. Ал балаларда қандай түрлері? Балаларға? Балаларға келіп тоқталсақ, балада көбінесе өкпеден тыс мүшелері осы ауруға шалдығады. Оның ішінде кеудешілік лимфа түйіндері балаларда көбінесе. Егер жалпы 100% алып отырсақ, мысалы биыл 700 бала алып отырса, оның ішінде 86% кеудешілік лимфа түйіндері болады балаларда. Көбінесе сол. Содан кейін балаларда жаңағы уақытында кеудешілік лимфа түйіндері ол өпкенің жанындағы лимфалар болады. Жалпы өпкеге шалдықпайды бұл ауру лимфа түйіндерінде. Өйткені балаларда лимфатическая система деген бар, лимфатическая несі қатты дамыған балада. Сондықтан бұл туберкулез таяқшасы осы органдарға тоқтайды. Келесі балаларда өкінішке орай жиі кездесетін туберкулез менингит. Балаларға жаңа жоғарыда айтып кеттік қой, егер бала уақытында вакцина алынбаса, егін берсе бала осы менингит ауруына шалдығады. Балада жиі сол қаз кездесіп отыр. Балаларда қазір кездеседі ма? Осы мысалы біз көбінесе естейміз өкпе туберкулезі, жаңағы өкпенің жанындағы лимфа бездерінің туберкулезі деп, бірақ көз, құлақ, ауыз, тіл, мұрын, жаңағы ішек, қол, сүйек туберкулездері бар ма? Негізі қазір біздің облыста бар. Бұл 1% құрайды, сүйек туберкулез балалар арасында бар. Көз туберкулез балалар арасында жиі кездеседі. Жиі болғанда жаңағы 1%. Қалғандар жаңағы жоғары кімде жасөспірімдерде жоғары пайыз кездеседі шоғырлы туберкулезі. Жасөспірімдер 15-17 жасқа дейін шоғырлы туберкулез жиі кездеседі. Негізі бар, көз ауырады. Негізі бар, көз, сүйек ауру бар. Осы көбіне сіздерде өкпе туберкулезі қазір көп қой, негізі осы қалада ауру науқастарының арасында. Жалпы бұл себеп не? Тек қана осы өкпе туберкулезінің көбеюіне. Неге мысалы көз туберкулезі көп емес, неге мысалы ішек туберкулезі көп емес деген сияқты? Неге өкпе де көп дамыған? Әлде ол көк таяқшасының шоғырланатын жер ме? Өкпе туберкулезінің басқа туберкулез түрлеріне қарағанда көп түрі, мысалы сүйек туберкулезі, бүйрек туберкулезі, көз туберкулезі, тері туберкулезі, адамдардың мүшелерінің қай жерінде болса да туберкулезі ауру болуы мүмкін. Дегенмен де жаңағы өкпе туберкулезінің көбірек кездесетін жағдайы басқаларына қарағанда пайыз деп санаған кезде. Оның көп себебі туберкулез індеті жаңағы туберкулез таяқшалары арқылы көбінесе ауамен жұғады. Өкпе ауруларының ыдырау сатысындағы өкпе ауруына өкпе тез қабылдайды. Тез қабылдайды. Соның кейін өкпенің өзінің жаңағы функционалды жағдайына байланысты тез тарауы мүмкін. Өкпе жаңағы туберкулез таяқшасына дамуына ыңғайлы жер. Түсінікті. Осы тұста бізге хабарласқан көрермен бар екен, қабылдайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіздер ма? Мен жаңа дәрігерлерден естіп таңғалып отырмын, көз, бүйрек, туберкулез деген, енді ондай өмірде естіп көрмеппін. Жалпы сонда бұл туберкулездің жаңағы адамға қалай жұғады, қалай тарайды, соны білгім келеді ше. Мысалы өкпені енді айтып жатады ғой, ауамен түкіру арқылы жаңағы жұғып жатады деп. Ал жаңағы бүйрек, көз, менингит деп асқынып жатады деп жатыр. Олар қалай жұғады, адам бойында қалай пайда болады, одан қалай сақтануымыз керек? Одан кейін вакцинаны сонда міндетті түрде алуымыз керек пе? Егер алмасақ сонда жаңағыдай менингитке шалдығу деген сияқты қауіп бар ма сонда? Рахмет сұрағыңызға. Жалпы өкпенің туберкулезін қалай жұғатынын білдік дейді. Енді көз, құлақ, жаңағы ішек туберкулездері қалай жұғады, соның жолдарын айта өтсеңіздер дейді.
енді жаңа өкпе туберкулезінің мысалы өкпе туберкулезінің екі жақты жайылып кеткен туберкулезінің түрлері болады. Асқынып келіп емге жаңа бастаған, кешірек анықталған, содан кейін ары қарай басқа организмдерге сол арқылы, қан арқылы, жаңа лимфа арқылы организм әлсіреп, иммунитет әлсірегеннен кейін дамып, басқа мүшелерде соған қосымша қосылып ауруы мүмкін. Соның ішінде жаңағы өкпеде тіс туберкулездері, жаңағы сүйек болсын, буын болсын, мысалы сүйек туберкулезі жұғады ма? Мысалы сүйек туберкулез, басқа өкпеде тіс туберкулездері, одан жеке дара сүйек туберкулез болса, одан жұқпайды. Сонымен қатар, жаңағы ем алғаннан кейін, қақырығы тазаланғаннан кейін, қоғамға жаңағы әсері, кері әсері тимейтін науқастар үйінде амбулаторлық ем қабылдайды, олардан да жұқпайды. Қақырықта тек қана микобактерия туберкулезі микроскоп арқылы қараған кезде бар болса, қақырықтан микобактерия туберкулезі бөлінсе, сол арқылы ғана жұғады. Яғни өкпе туберкулезі ғана ауа тамшылары арқылы жұғады, ал қалған сүйек, көз, босқа мүшелерге жұғуға бейім емес. Асқынған түрі болмаса, иә. Жалпы ашық түрі жабық түрі деп жатамыз. Сіздер оның ашық түрі екенін, жабық түрі екенін қалай анықтайсыздар? Жалпы туберкулезбен ауырғанын қалай бірден табасыздар? Мысалы, қандай да бір техника бар ма, оны түсіретін енді білеміз, енді талдауда қақырық тапсыратынын білеміз. Жалпы қанда қалай білесіздер, көресіздер? Мен туберкулез анықтаудың жолдары өте көп. Туберкулез анықтаудың жолдарының ең басты мақсаты жаңа бүкіл біздің қоғамға бұл індеттің көбейіп, кері әсер тигізбес үшін мұнда туберкулезді фтизиатрлардың жұмысы, сонымен қатар жалпы емдеу мекемелерінің жұмысы, терапевттердің жалпы жаңағы практикалық дәрігерлердің, учаскелердегі дәрігерлердің жұмысы болып саналады. Бұнда қауіпті топтарға бөлінеді, мысалға әртүрлі аурумен, басқа аурулармен, мысалға қант сусамырмен, бүйрегі бауыр аурулармен ауыратындар. Сонымен өкпенің басқа мысалға бронхиті, бронхиальный астма, әртүрлі неспецифический аурулармен ауыратын науқастар, гормон терапияға қабылдайтын аурулар, олар қауіпті топқа жатады. Қауіпті топтарды жылында бір мәрте флюорография арқылы деген атын тексеріп тұру керек. Оның ішінде аса қауіпті топтағыларды. Сонымен қатар декреттегі контингенттер бар. Мысалы, мұғалімдер, дәрігерлер, балабақшасы істейтін қызметкерлер соларды уақытында жылында бір мәрте рентгенге флюорография арқылы түсіріп тұру керек. Жоқ, мысалы бір адамда бар. Мысалы бір науқас сіздердің алдыңызға келді, рентгенге түсіп жатыр, ода туберкулез ауруы бар. Сіздер оны рентгендік талдау нәтижесіне қарап анықтайсыздар ма? Ода көріне ме? Жасырын түрі кездеспейді ме сонда? Көрінеді. Барлығы көрінеді. Жасырын түрі кездессе қайтесіздер? Онда қалай анықтауға болады? Қандай да бір талдау жасалады ма? Қақырға көріне ме барлығы? Флюорографиялық арқылы ошақты туберкулезден бастап көрінеді. Ошақты туберкулез дегеніміз 1 сантиметрге дейінгі дақ өкпедегі. Ол өте кішкентай, содан бастап көрінеді. Ал жаңағы шоғырлы туберкулез анық көрінеді. Яғни көріп сол арқылы біліп жатасыздар, иә? Яғни жыл сайын рентгенге түсіндер деп дәрігерлердің айтып жататын сол екен ғой, осылай анықтауға болады. Сонымен қатар ары қарай айтатын жаңа сіздің сұрақ бойынша, көрерменнің сұрақ бойынша жаңа анықтаудың қазір әдістері өте дамыған. Қазір молекулярлы генетикалық бактериялық себіну арқылы анықтайтын әдістер көп. Мысалы, жиен эксперт деген әдіс бар, себу арқылы. Мысалы, өкпесінде ондай қатты белгілі туберкулездің белгілері жоқ, көріністері. Қақырығы таза, бірақ дегенмен 2 сағаттың ішінде организмде туберкулез деген бар ма, туберкулез жоқ па анықтап береді. Яғни қазір техника дамыған дейсіз. Өте жақсы екен, бізге хабарласқан көрермен бар екен, қабылдайық. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме? Бүгін жаңа туберкулездің түрін айтып жатырсыздар ғой. Жаңа ашық түрі, жабық түрі дегенді айттыңыз, иә? Осы ашық түрімен ауыратын адамдар қоғамнан оқшаулана ма? Және қанша мерзімге? Мысалы, жұқтырып алу қаупі жоғары екен жаңа сіздердің айтқандарыңызды мен түсініп отырғаным. Рахмет, сұрағыңыз. Туберкулездің ашық түрі деген енді жаңағы көбінесе ыдырау сатысындағы, өкпедегі ыдырау сатысындағы қақырықтан жаңағы туберкулез таяқшалар бөлінетін науқастарда ашық түріне жатады. Ол микроскопиялық арқылы, БСМ арқылы, қақырық жағындысы арқылы тексерумен
анықталады. Сонда жаңағы туберкулез таяқшасы плюс бөлінетін науқастарды ашық түріндегі ауыр мен ауыр жүрген туберкулезбен науқастар деп саналады. Вот сол науқастардан басқа адамдарға жұғу мүмкіндігі өте көп. Ал жаңағы микроскоп арқылы тексерген кезде қақыр жағындысында туберкулез таяқшасы теріс болып шықса, теріс деген сөз, минус, емті минус дейді, емті теріс дейді. Ондай науқастар біздің қоғамда басқа адамдарға олардан жұғу қаупі жоқ. Айда ханым, сіздерде жасөспірімдер ашықты. Аха, қазір осы тұста бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қабылдайық. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз? Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн, айта беріңіз. Сізді тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн, айта беріңіз. Қайырлы күн сіздерге де. Сендеріңіз сау болсын. Мына бір жақсы бағдарлама екен. Рахмет. Осы бағдарламаға мен де өзім бір шамалы ауырып қалып. Сол сұрамды қояйын дегенім ғой. Аха, қойыңыз, болады. Мен дейтін төрт ай бойы емделіп жатырмын. Төрт ай бойы дәрімді ішіп жатырмын. Осы жақында полный обследование өткенде маған не процент деп есептеді. Алдында оның алдында менің макроттарым таза болды. Енді кешегісінде плюс бар деп айтты. Сол қалай, соны түсіндіріп айтасыз ба? Аха, жақсы, рахмет. Ол сонда мен төрт ай бойы ішкен дәрін далаға кеттім ба? Мен біреуінде қалдырмастан іштім. Сіз қанша жыл болды ауырғаныңызға жалпы? Төрт ай. Болған жоқ, төрт ай тек қана. Төрт ай бойы дәрі ішіп жатсыз, иә? Иә. Соны жаңа қандай диагнозды анықтады дедіңіз, міне плюс шыққан кезде? Ау, пациент дейді, плюс деп тұр дейді. Оның алдында мен макроттарым таза болды. Пассив, иә, түсіндім. Рахмет, қазір сұрағыңызды тыңдаңыз енді жауабын. Енді бұл сұрақ бойынша болжамдап сізге айтатыным, төрт ай ем қабылдаған жағдайда себінде де пассив деген жаңағы қақырықтың ішіндегі туберкулез таяқшасын анықтау себу арқылы сонымен анықтайтын әдіс болып жатады. Басында сіз түскен кезде емханаға емті минус деп жаңа теріс деп шыққаны, мысалы өкпенің талшықтар арқылы біртіндеп шыққан қақырықтың әртүрлі ар жағында альвеолларда жабылып қалып уақытында шықпай қалуы мүмкін. Содан кейін біртіндеп жаңа емделгеннен кейін ақырындап кейіннен талшықтан шықпай ар жағынан шығуы да мүмкін. Содан кейін екіншісі, бұның туберкулездің дәріге төзімді түрлері болады. Жаңа туберкулез таяқшасының дәріге төзімді түрлері болады. Дәріге төзімді түрлері болуы мүмкін. Оны бірақ жаңа бактериялық себінді арқылы анықтайды. Енді плюс шығып тұр, бұл кісінің сонда ішкен дәрілер қайда кетті? Ішкен дәрілер жаңағы жалпы организмнің өзінің басқа мүшелеріне де байланысты. Одан кейін жаңағы төзімді түрі болуы да мүмкін. Содан кейін жаңағы өкпе туберкулезінің өзінің жалпы алған несін жаңағы өкпедегі көлеміне де байланысты болады. Яғни бұл кісіні қазір бұл науқас өзі жаңағы ары қарай емделе беру керек. Яғни бұған енді басқа дәрілерді беру керек, өйткені мына дәріге төзімді болып тұр ғой бұның науқасы. Жоқ, басқа дәрілер оны алдымен көру керек, барып төзімді болса басқа дәрілермен анықтау керек. Енді мына қосу плюс деген нәтиже оң шығып шыққаннан кейін енді ол дәрігерлер басқаша ем қабылдайды ғой, енді дұрыс па? Сіздер де солай жасайсыздар ғой. Иә, оны консилиум арқылы жаңағы СВК арқылы шешеді. Ұялы телефоннан хабарласып тұр екен, қабылдап алайық. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіз бе? Қайырлы күн, ассалаумағалейкум. Сәлеметсіз бе, жақсы. Қалайсыз? Жақсы, жақсы, айта беріңіз, сұрағыңызды қойыңыз. Сізді естіп тұрмыз. Өкінішке орай үзіліп кетті, ұялы телефон мүмкін бірлігі бітіп қалған шығар. Сен тағы жаңағы қосып жайтайын деймін, алдында жаңағы қоса қайтып ошақталады, жаңағы жұқпалы түрлі науқастарды деп айтқанда, жұқпалы түрлі науқастармен ауырғандардың бәрі міндетті түрде емханада емделеді. Ал емнен көшеде жүрмей ма? Көшеде жүрмейді. Емнен бас тартқан науқастар болса, заң бойынша сот арқылы мәжбүрлеймін дейтін бізде әдіс бар. Енді мен емделмеймін деп қолхат жазып беріп кете алмайды ғой ол кісілер, өйткені қоғамда басқа адамдарға жұқтыру жұқпалы болса кете алмайды. Иә, мүмкін. Балаларға көшсек, балаларда қалай анықтап жатасыздар? Ол кісілерді мысалы рентгенге көбісін түсіруге келмейді, балаларды білесіздер енді. Оны қандай техникамен анықтайсыздар? Балаларды анықтауға кезде мантус намасы енгізіледі. Балаларға мантус намасы, жаңа жоғарыда әріптесім айтып кетті ғой,
мантус намасында бәр баларға жасамайды оны, қауіпті топқа жататын балар жасайды, қауіпті топқа жоғарыда айтып кетті, гармон алып жүрген балалар, немесе диспансерлік есепте тұрған педиатрда, мысалы, сахарный диабет, бронхиальный астма дейміз, сондай ауруын, сосын әлеуметтік жағдайы төмен балалар, сондай балалар, жалпы сондай балаларға мантус намасы салынады, жылына бір рет. 13 сантиметрден жоғары болып үсіп кетсе қауіп бар деп жатады соны, 14 сантиметрден, сол үшін ба? Ол тағы да жасына байланысты баланың, егер бала 5 жасқа дейін болып 13 миллиметр көрсетті, ол қауіпті, ол баланы ары қарай зерттеп қарау керек. Ал 13 жаста болса? Егер бала 13 жаста болып, жаңа вакцина, бізде ревакцинациялы деген бар, бір жастағы. Бала ревакцинациялы 6 жасында алады, яғни 5 жылдың ішінде бала 12-13-ке келгенше иммунитет пайда болады бала туберкулез қарсы. Сондықтан ол мантус намасы иммунитетке жаңа 12 неге дейін иммунитет пайда болатқанын көрсетіп отыр. Егер 13-тен дұрыс айтасыз жоғары болса, онда ол балаға қосымша, бізде қазір 14-ші жылдан бастап Қазақстан мемлекетімізде салынып жатыр, диаскин тест деген сынамасы. Ол диаскин тест Россиядан шыққан, өте сонда нақты көрсететін. Қазір кешіріңіз, бізге ұялы телефоннан шығып тұр екен. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Ал енді жылдамдап сұрағыңызды айтыңыз. Осы қабырған ұжаусын деп айтамын. Міне осы ұраш қолымнан мем алып қаралып шығып едім. Ем деген алам деген адамға тәртіп дұрыс болып сол жерде. Айтқан емін жасап ұраштар тыңдаса қонбайтын ем жоқ. Тәуір болып шыққанбыз, аман есен. Сол жерде жатқандардың бәріне айтатыным, айтқан тыңдап ұраштың бәрі уақыт менен дәрісін ішу керек. Қонбайтын ем жоқ. Емделмейтін ем жоқ. Ертең өліп деген адамның өз аяққа тұратын шамы да бар. Құдайға тәуба, көп рахметімді алғысымды айтамын. Рахмет. Осы бұраштың қолында мен болып, емделіп шықтым. Рахмет, әне, сізге осылай алғыстарын айтып жатыр біздің көрермендер. Яғни емделіп кетеді ол толық бауырдан. Есептен қай уақытта шығарасыздар, есепке қанша жыл тұрады? Енді есепке мысалға ем қабылдап болғаннан кейін ол да туберкулездің түрлеріне санаттарына да байланысты, соң ем қабылдап болып, емнің нәтижесі жазылды деген нәтижемен шықса, одан кейін бірінші қатардағы дәрілермен емделген науқастардың бір жыл бақылауда болады. Ем жаңағы дәріге төзімді туберкулез бойынша емделген оның ұзақтығы 2 жыл 3 жыл толық емделу керек. Оның бәрі біткеннен кейін ем нәтижесі ем жазылды деген нәтижемен шыққан науқастарды екінші топқа өткізеді, екінші топта 2 жыл бақылайды. 2 жылдың ішінде, яғни 2 жылдан кейін бәрі дұрыс таза болса 2 жылдан кейін тіркеуден алып тастайды. Тіркеуден алып тастайды. Түсінікті. Жалпы осы тұста тағы да хабарласты бізге. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен қарап отырмын. Врачтар көп жылдар жұмыс істеген адамсыздар көрініп тұр. Сіздерге рахмет. Осыншама адамдарға ем көрсетіп жатсыздар. Мен мынандай сұрақ туындап тұр. Сіздер өздеріңіз соны жұқтырып алмайсыздар ма? Қандай ем қабылдайсыз, әлде немен қорғанасыздар соның ішінде жүргенде? Әртүрлі жағдай болады ғой мысалы. Сондықтан сізге де қауіпті жұмыс деп ойлаймын, әсіресе санитарка, медсестраларға, врачтардың өздеріне де. Не ішесіздер, оны басқа адамдарға ішуге бола ма, мысалы ауырмай жүрген сырттағы адамдарға? Сондай нәрсені ішіп қорғанып жүруге бола ма, әлгі профилактика ретінде? Қандай профилактика қолданасыз, сонымен бөліссеңіз. Рахмет, өте орынды сұрақ деп ойлаймын. Мен өзім осы сұрақ қойғым келіп отырған, сіздер қорықпайсыздар ма науқасты емдегенге деп. Ал енді жауап беріңіздер. Енді бұл жаңағы туберкулезді деген аурудың түрі, ол негізі жұқпалы ауру деп саналады. Оның ішінде емханада, айта кеткенде біздің емханада бөлімдерде арасында жаңағы созылмалы түрлермен емделетін аурулардың бөлімдерінде аса қауіпті жаңағы қызметкерлер жұғуға, қай туберкулезді түрі негізі қызметкерлерге жұғуға қауіп қатер бар. Бірақ та дегенмен де инфекциондық бақылама арқылы өзінің, біз 994 бұйрық бойынша инфекциондық бақылама бойынша әр арналған шараларды уақытында дұрыстап қолдап, жаңағы респиратор, маска, жаңағы бәрін өзінің тәртіп сақтап дұрыстап жүрсе, ол жоға қоймайды. Жоға қоймайды. Дегенмен көбінесе, мысалға жұғуы мүмкін, әсіресе адамды, әлсіреген адамдарды жұғуы мүмкін. Жаңағы бірақ уақытында заң бойынша дұрыстап, бәрін қадағалап
уақытында жасап жүрген қызметкерлерге ол жоға қоймайды. Яғни арнайы дәрі ішпейміз. Арнайы дәрі ішпейміз. Жаңа профилактика туралы айтып тұрған, арнайы жаңағында профилактика жоқ, бірақ та организмнің, адамның жалпы үлкен организмнің иммунитеттік жағдайын мықтылы болу үшін көтеруге жаңа дәруменді, дәрілер болуы мүмкін, дәрілер емес жаңа қосындылар дәруменді, соларды қолдануға болады организмге жағып тұрса. Рахмет. Айда ханым, осы сізге сұрақ. Жалпы енді сіздер дәрігерсіздер, иә, жоғары санатта. Сіздер көбінесе қанмен жұмыс жасамайсыздар. Ана укол салатын екпе егеді ғой дәрігерлер. Енді ол ауа тамшысы арқылы жұғатын ауру, ол қан арқылы міндетті түрде жұғатын сияқты. Мен сөйтіп ойлап жатырмын. Ойлап отырмын. Ол кісілер қалай сақтанады? Сіздердің тәжірибеңізде кездесті ме? Мейірбике ауырып қалған, жұқтырып алған кездер. Ондай кезде не шара қолданасыздар? Ондай медбикер ауырған жағдайлар бар әрине, бірақ та бірен-саран. Аштырмен емес, бейл онда не тіркелген жоқ, бейл мысалы 2018-де. Но дегенменде, оны анықталатқан кезде, ол кісілер өздері жаңа инфекциялық контроль дейміз қой, және сол ниетке өздері қадағаламаған, жаңа респиратор дейміз, ол жағынан бізде қамтамасыз етіп тұрады. Уақытында санитарлық нелерді жаңа біздің бұйрықтарға бойынша соны сақтап жүрсе, ережелерді ол адам. Сіздерде мысалы сақталған ашық туберкулез ауыратын бөлімше және жабық туберкулез ауыратын бөлімше бұл екіге бөлінеді. Мен өз ойым енді. Жалпы ашық туберкулез жағынан жұқтыру қаупі көбірек сияқты. Анаған қарағанда енді ол жақта істейтіндерге сіздер сол жағында істейтін шығарсыз енді. Әлде ол жағынан әлде мен сіздердің қастарыңызда отырып қорқып отырмын. Бізге хабарласқан тағы көрермен бар екен. Қабылдайық. Қайырлы күн. Алло, ассалаумағалейкум. Аха, сәлеметсіз бе? Мен мына туберкулезден қазір апретемен астанада ауырып қазір 10 ай болды, уже емім бітіп, құдай қаласа бір аптадан кейін больницадан шығайын деп жатырмын. Енді бізге қандай көмек көрсетіледі? Қазір мен бала шағам бар, басқам бар, жұмыс істемеймін, үйдемін, мысалы квартирада әке шешем қолында тұрып жатырмын да. Инвалидность ретінде емім біткенше әлі закрытый бойынша да емделемін, әлі ем қабылдаймын. А неге жұмыс жасамайсыз? Жұмыс жасауға болмайды деді ма? Енді мен открытиймен қазір денсаулығыма байланысты, мен өзім ауырушылық көп ауырған адаммын, мысалы денсаулығыма байланысты. Қалай мен жұрттан басқалар жаңағы емі біткенше екінші группамен енді емі бітіп жаңағы шыққанша группа алып жаңағы шамал көмек ретінде сондай бір жағдайлар жасап жатыр деген естідім да, мен өзім білмегеннен кейін жаңағы телевизордан қорқып сұрап жатырмын. Өте орынды сұрақ, рахмет. Қазір біздің мамандар жауап беретін болады бұл сұрағыңызға. Жалпы мүгедектік тағайындалады ма? Ашық түрмен ауырып жазылып үйіне шыққан адам, бұл кісіге қоғамда жүруге болмайды, жұмысқа кіруге болмайды, мысалы дипломмен де жұмысқа кіре алмайды бұл адамдар. Сондықтан қандай көмектер ұсынылады сіздер? Енді жаңағы әлеуметтік көмек жағынан айтайын дегенім, емханада емделіп жүрген науқастар емделіп, ары қарай не болса амбулаторлық жағдайда жалғастырып, ары қарай ем біткенше амбулаторлық жағдайда өзінің үйінде жаңа жалпы емдеу мекемесі арқылы емделуге қақысы бар. Жаңа қақырық жұқпайтын соғын келтіріп жатырмын. Содан кейін сол амбулаторлық емделіп жүрген науқастарға әлеуметтік жағынан әр жерде облыс бойынша, аудан бойынша әркім өзінің тұрғылықты мекенжайына байланысты семья жағдайының орташа жаңағы есептегендегі қаражаттың не төмен, одан төмен науқастарға міндетті түрде қаржы жағынан көмек беріледі. Әлеуметтік сала көмектесу керек. Сол жағынан көбінесе біздің ақсаңдап жатқанымыз бұл жерде айтпай кетуге болмайды. Айтыңыз. Көбінесе ақсаңдап жатқан жағдайымыз мына көбінесе туберкулезбен ауырып жүрген науқастардың амбулаторлық жағдайда үйінде жүріп емделген науқастарға әлеуметтік көмектің қазіргіден қарағанда әлдеқайда ұлғайса, көбірек болса деп біз тілейміз. Оған тырысуымыз керек. Қоғам болып оған кедергі болып жатқан жағдай жаңағы жалпы жанұядағы адамдардың қосымша қосып барлығының орташа қаражатын шығарып жаңағы туберкулезге емделіп жатқан науқасқа көп жерлерде әлеуметтік көмек берілмейді. Соны біз дұрыс емес деп ойлаймыз. Негізі дұрыстығы амбулаторлық емде туберкулездің емі біткенше емделіп жатқан науқастардың барлығына түгелдей әлеуметтік көмек көрсетуге тырысу керек. Соны бүкіл ақпарат бойынша бүкіл халық болып дәрігерлер болып ақпарат бойынша айтып насихат жұмыстар жүргізіп жаңағы әлеуметтік жақтағы жұмыскерлердің оған мәслихаты арқылы бір шешімге келіп жаңағы бүкіл туберкулез науқаспен ауырып жүрген адамдардың бәріне әлеуметтік көмек міндетті түрде көрсету керек деп
ойлаймын, ол менің көзқарасым. Сіздер ұсыныс жасадыңыздар ма осы туралы? Ұсыныс әрқашан жасалып жатады. Жылына 6 айда, квартал сайын жасалып жатады. Неге нәтиже болмай жатыр деп ойлайсыз? Нәтиже сол жаңағы ең басты қарайтыны жаңағы әлеуметтік жағдайда жұмыс істеп жүрген мекемелердің өздерінің бағдарламалары бар ғой, өздеріне берілген бұйрықтары бар. Сонда жаңағы жанұяның орташа шаққандағы қаражаты содан асып кетеді деп олар өз жағына бере алмайды, өйткені олардан да сұрайды. Сондықтан басқа бір соғысы мәселе туралы жаңағы қаражатқа қарамай көмек беретіндей бір облыс болып, әкімет болып, мәслихат қосылып сонда шешімге келсе, онда дұрыс болар еді. Бұл мәселе яғни үкіметтік деңгейде қаралу керек деп ойлайсыз? Үкіметтік деңгейде шешілетін нәрсе. Мен жаңа көрермен сұрақ қоймаса, мен бұл туралы білмейді екенмін. Ашық жаңа туберкулезбен ауыратын адам жұмысқа шыға алмайды қоғамда. Ол кісіге бала шағасы бар дегендей. Сол бала шағасы жөнінде айтып кетейін деп едім. Бізде облыс бойынша тегін ошақталатын, балаларды ошақтайтын жер бар, бала бақшалары бар, мектеп интернат бар, тегін шипажайымыз бар. Талғарды, біздің Талдықорған қаласында. Сол кісінің мысалы балаларын тегін. Тегін, тегін, жағдай жақсы ол жерде. 6 айдан жылдап жатуға болады сол жерде. Яғни ол өзінің бала шағаларын ба? Бала шағаларын, балаларын. Егер балалар мектепке бармайтын балалар болса, ол балаларды әр районымызда, қаламызда да бар бізде, Еркін ауылында, округында. 40 орынға бізде бала бақшасы бар, осындай балаларға арналған. Бұл негізі жақсы екен. Астанада бар ма? Жаңа кісі Астанада жатып шықтым деді ғой. Жоқ, осы жерде ғана ғой Астанада. Мен облыс бойынша деңгейін етін Астанада бар. Бар шығар енді Астанада да, иә. Енді мен бұны бірінші рет айтып тұрмын, жалпы мүгедектікке тағайындалмайды, тек қана әлеуметтік көмек көрсетілуге тиісті біздің мемлекет, иә. Негізі бұны қарастыру керек екен. Тиісті, тиісті дегенде міндетті деген сөзге көшіру керек сонда. Иә, міндетті, дұрыс айтасыздар, өйткені қиын ғой бұл. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қазір қабылдайық. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Здравствуйте, добрый день. Мен орысша қояйыншы сұрағымды. Можно. Рұқсат болсаңыздар. Мына каждый год вот увеличивается число больных туберкулезом или уменьшается. Я вот смотрю, больница у нас очень большая. И особенно относится вот детей. Насколько вот это вот, вот процент заболевания распространяется, с какой скоростью вот. Вы боретесь, это понятно, но есть ли какие-нибудь результаты именно вот в уменьшении этой болезни? Понятно. Рахмет. Спасибо. Хорошо. Инда, балларда. Хороший вопрос, спасибо. На самом деле, к сожалению, у нас по сравнению... Өкінішке орай, 2017 жылы мен біз салыстырған кезде біздің көрсеткіш осы айда, осы мезгілде баллар арасында туберкулездің көрсеткіші 23%-ға көтеріп тұр. Бұл не себептен, жаңа жоғарыда айтып кеттік, үлкендер бізде уақытында, ошақтарымыз уақытында табылмайды, ашық түрлер көбейіп жатыр үлкендердің арасында. Үлкендердің арасында асқынған түрлері шығып жатыр. Сондықтан біздің балалар, индикатор дейміз ғой, біздің балаларымыз тез жұқтырады. Біздің балаларымыз 23%-ға қазір көбейіп отыр, әсіресе жасөспірімдердің арасында. Жалпы қазір көбейіп жатыр ма, азайып жатыр ма? Балалардікі жалпы туберкулез ауруы азайып тұр үлкендердің арасы қараған кезде. Балаларға шаққан 100 000 балаларға шаққанда 23%-ға көбейіп тұр облыс бойынша, облыс деңгейінде. Эпидемиологиялық жағдай бойынша айтайын, эпидемиологиялық туберкулездің эпидемиологиялық жағынан қазір кейінгі соңғы жылдары бұрынғы көрсеткіштерге қарағанда ауыршаңдық, ауырмашылық әлдеқайда түсті. Мысалы, 1998 жылы, 2000 жылдарды алсақ, 2002 жылдарды алсақ, сол кезде 100 000 халық санына санаған шаққанда 167 ауыршаңдық болған. Қазір биыл бізде осы 9 айдың ішінде 36 әлдеқайда түсіп кеткен. Былтырғы қарағанда әлдеқайда жақсы, бұрынғы осыдан 10 жыл бұрынғы қарағанның өзінде әлдеқайда жақсы. Былтыр мысалға ауырмашылдық 37% болса, 100 000 халық санына санағанда биыл 9 айдың ішінде 36, жылдың аяғында 40, негізі эпидемия болып саналатын 100 000-ға 50-ден артық болса эпидемия болады. Біздің облыста, жаңағы республикада и біздің осы аймақта ол жағынан ондай қауіп жоқ. Болған жоқ, иә. Жалпы жағдай түзеліп келе жатыр, азайып келе жатыр туберкулез. Ересектер арасында азайып жатыр дейді, балалар арасында көбейіп жатыр деп айтып қалдыңыз өз сөзіңізде, иә. Балалар арасында 17-18 жылда салыстырған кезде. Неге екпенің көмегі істемейді? Балалар көрсеткіштері де азайып келе жатыр. Балаларда 10 жылдың ішінде салыстырсақ, асқынған түрлері қазір
азайып жатыр бізде балаларда асқынған. Балаларда уақытында табылмаған түрлер азайып жатыр. Жаңа миын кеттедік қой мұны. Сосын кейін өлім жетім көрсеткіш. Бізде облыс деңгейінде ол көрсеткішіміз 10 жылдың ішінде салыстырған кезде, соңғы 2 жыл салыстырсақ, яғни көбеймейді, бізде азайып келе жатыр. Иә, техниканың, медицинаның дамығанынан деп ойлаймын. Жалпы енді еміне тоқталсаңыздар, қалай емдейсіздер? Сіздерде дәрі 6 айлап, 7 айлап жатады, мысалы бір ауырған науқас ашық тұрып болсын, жабық тұрудың өзінде жарты жылға дейін емделіп жататын науқастар бар. Ол организмнің басқа мысалы жүйке-жүйеге әсер етпейді ме? Тегін бе? Соған тоқталсаңыздар. Жаңа енді алдындағы жаңа эпидемиялық ситуация туралы айтып өтейін. Бұның жаңағы түзелуі, ауырғандардың азаюы, туберкулездің негізгі індетінің емдеуі жағынан жөнге келе бастаған, оның бәрі жаңағы медициналық қызметкерлердің жалпы мемлекет бойынша жауып күресіп жатқан жаңалық нелерінің шараларының арқасында жаңағы аппаратураларын күшейтіп жаңағы жаңадан шыққан уақытта дер кезінде анықтайтын түрлері пайда болғанда байланысты, жаңа дерттің тез қайын тез деген сияқты тек қана болғанда байланысты емес, ол қоғамдағы адамдардың қоғамның негізі туберкулез жөнінде кішкене көзі ашылып қоғамдағы жалпы әлеуметтік жағдайдың түзелгеніне де байланысты. Соғанда байланысты. Кешіріңізші, қазір бізге хабарласты ұялы телефоны. Хабарласайық. Саламатсыздар ма? Қайырлы күн. Жаңа сұрағым қойып өткен едім, мына шымкентте ауырыватсам, мен інім де ауырған еді, осы ашып тұр мен ауырғандығым, ол бір жыл емделіп бар, ары қарай жаңағы жабық тұр мен емделіп жүріп, екінші группамен емделді, емі біткенше сол көмек ретінде екінші группамен ақша алып жүрді. Ол жағын барлығын біліп қамтып алдым да, мен біліп алып жүргендерін не деп. Сұрағыңыз үзіліп кетті, енді бірлігі бітіп қалған шығар. Жалпы бұл інімде ауырған Шымкент, енді бір үйде бір адам ауырса, ол екіншісіне берілетін шығар, енді жұққан шығар. Алып жүрді, оны біліп алдым, бірақ бірдеңе айтқысы келді, енді ары қарай естілмей қалды. Бұл кісі өзі ала алмай жүр қойдым соған қарағанда. Қандай да бір құжаттар керек па оған? Құжаттар керек. Оны дайындайды ғой өздері, айтады ғой қандай құжаттар керек екенін. Жалпы қысқа нұсқа жауап берсеңіз, жаңағы толыққанды емделіп кететін адамдар бар ма? Егер туберкулезі дер кезінде анықталып асқынған түрлері, тым асқынып кеткен түрлері болмаса, дер кезінде уақытта анықталып, дер кезінде ем жасалып, емнің шараларын толық көлемде орындап, барлық шараларды дұрыс қолданса, толық емделіп кететін 100% деп айтуға болады. Балалар емделіп кете ма? Емделіп кетеді балаларда. Оларға тек қана дәрігердің айтқанын тыңдау керек қой бұл жерде, иә? Жаңа көбісі психологиялық тұрғыда тыңдамайды ғой. Жалғыз дәріне ме ем болмайды, бізге науқастың өзінде көмек керек, бала жөніне келсек ата-анасында көмек керек. Олар жаңа психологиялық түрде көмектесесіздер ма? Психологиялық керек. Бар, иә, психолог сіздерде. Яғни менің бүгінгі хабардан түйгенім, сіздердің жауаптарыңыз бойынша ең алдымен туберкулез ауруымен ауырмау үшін салауатты өмір салтын ұстану керек. Иә, жаңағыдай спортпен шұғылдану керек, дұрыс тамақтану керек, уақытында демалу керек деген сияқты қағидаларды ұстану керек екен. Енді дегенмен де бұл аты жаман ауырмен ауырмайық, қай қайсымыз болса да сіздерге уақыттарыңызды бөліп, осылай түстің уақытында келіп, біздің көрермендердің сұрақтарына жауап бергендеріңізге көп-көп рахмет, алғысымыз шексіз, ұжымның атынан сіздерге алғыс айтамыз. Қымбатты теле көрермендер, басты байлығымызды бағалай білейік, ешқашан ауырмайық, сау болыңыздар.